Еліміздің басты ақпараттық арнасы тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Студияда Дастан Мүрсәлім. Атырау облысында жайық өзені көтерілді. Қазгидромет мамандарының мәліметінше Атырау қаласында су деңгейі 538 сантиметрге жеткен. Ал Индербор ауданында 1033, Махамбет елді мекенінде 955 сантиметрге дейін көтеріліп, қауіпті межеден асып түсті. Төтенше жағдайлар министрі Шыңғыс Әрінов су тасқынына қарсы қорғаныс құрылыстарын тексерді. Қазір өңірде үйінді бөгеттер салынып, жаға бекіту жұмыстар жалғасып жатыр. Жалпы республика бойынша 11 мыңнан аса тұрғын үй мен 3350 аула аумағынан су сорылды. 7,7 миллион қапшық және 1,5 миллион тонна инертті материал төселді. Тасқын басталғалы қауіпсіз аймақтарға көшірілген 25 мыңға жуық адам өз үйлеріне оралды. Әзірге 5 мыңнан астам адам уақытша орналастыру пункттерінде қалып отыр. Қарағандыда көпқабатты екі үйдің қабырғасына сыза түскен. Бұл іргедегі қиыршық тас өндіретін кен орындағы жарылыс жұмыстарынан кейін болды дейді тұрғындар. Үйлерге қаншалықты қауіп бар, тараптардың пікірін әріптесім Руслан Нұрланұлы біліп көрді. Алтынбек Жүнісбек бұл үйде 2020 жылдан бері тұрады. Пәтерді ипотека қалған. Жақында іргедегі кен орнында жарылыс жұмыстары болып, содан үй қабырғасына сыза түсті дейді ол. Недавно он с 29 күннен басталды сотрясение. Оның төбесін бәрі жарылып кетті. Немесе мынау жарылып жатқаннан кейін алаңдаймыз ғой. Оның былтырлары болған жоқ мұндай. Осы биыл қатты жарылыс. Қиыршық тас өндіретін кен орны 10 қабатты үйден алыс емес, терезеден көрініп тұр. Қалалық құрылыс бөлімінің мамандары үйдің сапасына бұған дейін сын айтылмады дейді. Қабырғадағы сызаттың жарылыстан кейін пайда болуы мүмкін екенін жоққа шығармайды. Данный дом сдан в эксплуатацию. Бұл үй 2016 жылы тапсырылған. Мердігердің кепілдік мерзімі 2019 жылы бітті. Сол аралықта құрылыс сапасына қатысты ешқандай өзгерістер мен шағымдар болған жоқ. Ал қабырғаның жарылуына келетін болсақ, оған кен орнындағы жұмыстар әсер етуі мүмкін. Кен орнына жақын орналасқан мына екінші үй былтыр пайдалануға берілді. Жарылыс дүмпуі мұнда да қатты сезіледі дейді тұрғындар. Үрейленген жұрт үйде отыра алмай сыртқа шығып кетеді екен. Жарылған кезде прям кәдімгі дыбыс шығады. Тырсылдаған дыбыс шығады үйден. Мен 5-ші этажда тұрамын. Бұл үйді алғанымыз ғой, декабрьде алдық біз. Очередниктарымыз очередьте тұрды, көп балалы болып 6 жыл тұрып, 7-ші жылы алып отырмыз. Тем более бұл арендный жилье с выкупом. Из-за этого содан кейін алдық біз арендный жилье. Выкуппен бұған екен бар. Вот карьер жарылып жатыр қазір, вообще қорқамыз. Өндірістік қауіпсіздік департаменті өкілдерінің айтуынша, кен орнында соңғы жарылыс жұмыстары 29 сәуірде жүргізілген. Работа производится в соответствии с разрешением. Кеніштегі жарылыс жұмыстары өткен жылдың тамыз айында берілген рұқсат құжатына сәйкес жүргізілген. Ол бір жылға арналған құжат. Қиыршық тас өндірілетін мұндай кеніш тұрғын үйлерден 400 метр қашықта болу керек. Ал мұндағы жұмыстар шамамен 1 шақырым қашықта істелген, яғни техникалық қауіпсіздік бұзылмаған. Мамыр айының 17-сінен бастап кен орнында жоспарлы тексеріс жұмыстары басталады. Сол кезде кәсіпорынның өндірістік қауіпсіздік талаптарын қаншалықты сақтап отырғаны тағы бір мәрте тексеріледі дейді мамандар. Руслан Нұрланұлы, Сайлау Егіліков, Зарина Зұлпыхар, Қарағанды, 24 кезет. Енді шетелдердегі ахуалды баяндайық. Бразилия су тасқынмен бірнеше апта бойы арпалысып жатыр. Табиғи апат салдарынан қаза тапқан адам саны 136-дан асты, тағы 125-і із-түзсіз жоғалған. Әсіресе Рио-Гранде-ду-Сул штатында ахуал күрделі. Синоптиктер келер аптада қатты жаңбыр жауады деп болжап отыр. Тасқын қаупі күшейген сайын тұрғындарды эвакуациялау жұмыстары да қарқын алды. Бразилияның оңтүстік штаттарынан 600 мыңға тарта адам қауіпсіз жерге көшірілді. Пуэрто-Рикода толасты жауын жауып, арты су тасқынына ұласты. Кейінгі екі күнде жауған жаңбыр деңгейі 250 миллиметрден асады. Осыған байланысты билік елде төтенше жағдай режимін жариялады. Қазір 22 өңірде ахуал күрделі. Жүздеген үй қирап қалған. Баспанасы су астында қалған тұрғындар қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Тас жолдарды су шайып кеткендіктен жол көлік қатынасы тоқтап тұр.
Канаданың Форт Макмюри қаласы маңындағы 1000 гектар орман алқабы отқа оранды. Қазір Альберта провинциясында төтенше жағдай жарияланып, тұрғындар қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Зардап шеккендер туралы ақпарат жоқ. Былтыр Канада тарихында болған алапат орман өртінен 15 миллион гектар жер күлге айналған еді. Жергілікті билік биылда қауіп күшейетінін ескертті. Енді өзімізге оралайық. Бүгін елімізде алғаш рет аналар күні тойланып жатыр. Бұл анаға құрмет көрсетіп, оның мейірімі мен қамқорлығы үшін алғыс айту мақсатында атап өтетін маңызды мереке. Мейрам әлемнің 20-дан астам елінде тойланады. Аналарды қорғау мемлекет саясатының басым міндеттерінің бірі. Жас ұрпақты тәрбиелеп, ұлттық құндылықтарды жаңғырту мақсатында жер-жерде аналар кеңесі жұмыс істейді. Қазіргі уақытта республикалық аналар кеңесінде 1713 бөлімше бар. Олардың құрамына 16 мыңнан астам ана кіреді. Мереке қарсаңында барлық өңірде 600-ден астам түрлі іс-шара өтті. Жалпы аналар күнін мерекелеу ананың қоғамдағы рөлін арттыруға, отбасы институтын сақтауға және нығайтуға бағытталады. Түркістан облысы Мақтарал ауданында екі ауылда мәдениет үйі ашылды. Бұған дейін Абай мен Жайлыбаев ауылдарында мәдениет үйі болмаған. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында салынған жаңа ғимараттың ішінде кітапхана, кино залы және түрлі үйірме жұмыс істейді. Еңбекші ауылдық округі Тәңірберген Жайлыбаев елді мекенінде бой көтерген мәдениет үйі сәуір айында іске қосылды. Екі қабатты нысанның ішінде 200 орындық концерт, 70 орындық конференция залы бар. Одан бөлек түрлі үйірме жұмыс істейді. Қазіргі таңда мәдениет үйінде би үйірмесі және домбыра үйірмесі тұрақты түрде жұмыс істеп келеді. Әр аптаның сейсенбі күні қазақи заманауи сондай киноларды балаларымызға тұрақты түрде ұсынып келеміз. Балаларымыз киноны тамашалап рухани азық алып келеді. Заманауи ғимараттың екінші қабатында екі кітапхана орналасқан. Бірі балаларға, екіншісі ауыл тұрғындарына арналған. Онда 15 мыңнан аса кітап қоры бар. Кітап құмар балалар бос уақытын осында өткізеді. Негізінде осы бізде бұрын кітапхана болған жоқ. Біз көбінесе мектептен алып кітап оқып жүретін едік. Қазіргі таңда біз енді осы мәдениет үйіне келіп кітаптар алып оқып жүреміз. Ертегілер туралы бар, романдар бар. Осы Ыбырай Алтынсарин, Абай Құнанбаев, өзіміздің осы ағартушылардың кітаптары өте көп. Сонымен қатар мұнда ауыл ақсақалдарына да орын бар. Үлкендер аптасына екі рет жиналады. Елдің жайын, малдың қоңын, егістің шығымын талқылайды. Ал әжелер салт-дәстүрді дәріптеп түрлі сайыстарға дайындалады. Мәдениетін құрып бер, бұған мыңды бір шүкіршілік қылам. Демалатын жерлері бар, барлығы бар. Егеменді елдім өсіп өнуіне зор үлес қосып жатып. Енді рахмет, біз ырза, Алла ырза. Әзіргі таңда ауданымызда барған сайыстарға әжелерді дайындап жатырмыз. Күнде осы мәдениет үйіндеміз ғой енді біздер. Сұхбаттасамыз, кітапханаға барып, бір-бірімізге әжелер сұрақ жауап істеп дайындалып жатқан жеріміз. Ауылдың тұрғындары көңілді, әсіресе біздің еңбекші ауылы жақсарып келе жатыр. Құда қаласа, бұдан да жақсы болады деген үміттеміз. Мәдениет үйін салуға ауыл ел бесігі жобасы аясында 429 миллион теңге қаражат жұмсалды. 12 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Жалпы ауданда 8 мәдениет үйі бар. Жауаптылар биыл Алғабас елді мекенінде күрделі жөндеуден өтіп жатқан тағы бір нысан пайдалануға берілетінін айтады. Қалшырайып ауылында достық ауылдық округінде және де Нұрлыбаевта мәдениет үйі салынады деген жоспарлануда. Мәдениет үйі жоқ ауылдар бар, бір үш ауылдай бар әлі. Және де жоспарланған екі ауылдан бөлек. Сол үш ауылымызға да салынса, барлығы түгел болады, жақсы. Жалпы Түркістан облысында 825 елді мекен болса, соның 264-і мәдениет үйімен қамтылған. Былтыр ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 13 нысан тапсырылса, биыл 6 ауылда мәдениет үйі пайдалануға беріледі деп жоспарлануда. Жандос Жұмабек, Қуаныш Әбуов, 24 кезет, Түркістан облысы. Қызылордада шынайы оқиғаға негізделген «Набат операциясы» атты фильмнің көрсетілімі өтті. Бұл туындыны мәдениет және ақпарат министрлігінің тапсырысы бойынша Қазақ фильм киностудиясы жарыққа шығарып отыр. Айтулы оқиға 1992 жылы Қызылорда облысында болған. Жедел іс-шаралар кезінде қылмыскерлерді ұстауға тікелей қатысқан ұлттық қауіпсіздік және ішкі істер органдарының ардагерлері жаңа тарихи картинаны ерекше тебіреніспен тамашалады.
Ресейге этапталған 7 рецидивист қылмыскер вагонзак күзетшілерін өлтіріп, қашып шығады. Шымшытырық оқиға осылай басталады. Тапанша автоматпен қаруланған қарақшылар жолаушылар автобусын кепілге алып, өз талаптарын қоя бастайды. Фильмнен батырлық пен ерлікті адами құнды қасиетті көруге болады дейді. Кезінде набат операциясына қатысқан сала ардагерлері. Жүргізушімен сөйлес. Қайда баратынын біл. Ұрпақтар сабақтастығы дейді ғой, жас, өзімізден кейінгі жас буынға берер тәрбиелік мәні өте зор деп ойлаймын. Еліміз тәуелсіздік алғаннан кейінгі 68-ші күні болған набат терроризмге қарсы арнайы операциясы тарихи маңызға ие. Фильмнің шынайы оқиғаға негізделуі көрерменнің қызығушылығын оятары сөзсіз. Қызылордадағы көрсетілім барысында кинозалдың ішінде ине шаншар жер болмады. Экранға үңілген қауым әр эпизодты қас қақпай тамашалауға тырысты. Кино болғаннан кейін ішінде художественный вымысел болады ғой. Болған жағдайға ұқсай ма, ұқсамай ма деп. Иә, елдік насихаттауға әбден болады. Жақсы әсерде болып тұр. Анау жаңа бас кейіпкерді жаңа кино аяқталған кезде, мына залда отырғанда тұрып қол шапалақтар бас кейіпкерге. Бас кейіпкер біздің жаңа департамент бастығы Дәуенов. Арнайы жасақтың көзілеспес әрекеті нәтижесінде автобустағы қылмыскерлер залалсыздандырылып, 12 жолаушы дінаман кепілден босатылды. Адам шығынысыз өткен бұл операцияны кезінде шетелдің бірнеше арнайы қызметі үлгі еткен екен. Мамандардың айтуынша, фильм осын ұсымен құнды. Нұрлан Жақпеков, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Бәйділдаев, Қызылорда, 24 кезет. Атырау облысының Жылой ауданында спорттың 17 түрі қарқынды дам келеді. Аудан жастарының арасында таэквондоға қызығушылар көп. Шағын футболдан да облыс намысын қорғап жүрген спортшылар жуырда әуесқойлар арасындағы чемпионаттан жүлделі оралды. Аудан орталығында тағы бір спорт нысаны пайдалануға берілмек. Мақсат Төлегенов 10 жылдан бері таэквондомен шұғылданып келеді. Қазір халықаралық додаларда топ жарып, ел намысын қорғап жүр. Жаттығып қана қоймай, аудандық спорт мектебіндегі таэквондо бөліміне келіп, балаларға өз білгенін үйретеді. Мақсат бүгінде ел намысын олимпиадада қорғауды мақсат еткен. Алдағы жоспарым олимпиада чемпион болу, соған жаттығып, дайындалып жүрмін. Әкемді қуантып, ағайды да қуантып, Қазақстан еліне алтын әкеліп, Атырау облысы қылса қаласы медалі бар дегенде олимпиададан. Сонда арманым бар. Соған дайындалып, бұйырса шығамыз. Бүгінде спорттың осы түріне қызығушы жас көбейген. Жолай аудандық балалар және жас өспірімдер спорт мектебінде қазір 150 бала таэквондомен шұғылданады. Оқушыларымыз үлкен халықаралық дәрежелерде жарыстарға, Азия чемпионаттарына, әлем чемпионаттарына қатысқан спортшыларымыз бар. Мақтаным айтарлықтай. Әр ел чемпионатында біздің спортшыларымыз жүлделі орындарға ие болып жүр. Қазақстан чемпиондары да бар. Жылой ауданында шағын футбол енді дамып жатыр. Дегенмен аудан жастары жақсы көрсеткішке ие. Жуырда ғана әуесқойлар арасындағы Қазақстан Республикасының чемпионатында 3-ші орын иеленіп, облыс намысын қорғап келді. Былтыр ашылған жігер спорт кешені қазір аудан жастарының дайындалуына мол мүмкіндік беріп отыр. Құлсары қаласында өкінішке орай бір спорт зал болғандықтан ба, қазір жаймен дамып жатыр. Жігер спорт кешенінде қазіргі таңда 140-ға жуық жасөспірім бала дайындаймыз. Кәсіпқой деңгейге дейін апарамыз ба деген ниетіміз, ойымыз бар. Осы жасөспірім балаларды Жылой ауданы Құлсары қаласының атынан шығарамыз ба деген. Жалпы ауданда спорттың 17 түрі қарқынды дамуда. Енді орта білім беретін мектептердегі дене шынықтыру даярлық клубындағы жаттығушылар санын қоса алғанда жалпы ауданда 5000-ға жуық жасөспірім спорт түрлерімен тұрақты түрде айналысуда. Жуырда аудан орталығында тағы бір спорт кешені пайдалануға беріледі. Мұнда шағын футбол залы, бокс, қазақша күрес сынды спорт үйірмелері болады. Құрылыс компаниясы нысанды мамыр айында беруді жоспарлап отыр. Асланбек Шығар, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, 24 кезет, Атырау облысы. Бейжіңде шағын футболдан турнир өтті. Спортты шара халық қаһармандары Рахымжан Қошқарбаев пен Сағадат Нұрмағамбетовтің 100 жылдығына орай ұйымдастырылды. Жарысқа Қытайда білім алып жүрген студент жастар, Шанхай ынтымақтастық ұйымының қызметкерлері, дипломаттар мен 7 және 12 жас аралығындағы балалар қатысты. Іс-шара жеткіншектер мен жастардың бос уақытын тиімді өткізіп, спортпен шұғылдануға баулуға бағытталған. Турнир қорытындысы бойынша Қытай мұнай университетінің командасы жеңіске жетті. Жүлделі 2-ші және 3-ші орын дипломаттар мен Чанпин командасына бұйырды. Негізгі мақсат мына өскелең ұрпақты
осындай салауатты өмір салтына тәрбиелеу. Дайындық өте жақсы деңгейде деп айтуға болады. Әсіресе біздің кішкентай балаларымыз, бүлдіршіндеріміздің командасы өте өзінің техникалық дайындықтарын көрсетіп жатыр. Әнұранымызды орындап, Бейжің қаласында жалаң көк байрағымызды желбіретіп, осындай іс-шараны өткізіп жатырмыз. Әзірге осы, жаңалық күтіңіз.